Түркістан облысы полиция департаментінің басшысы Қайрат Албеков мырза, Түркістан қалалық полиция бөлімінің учаскелік қызметкері заңды білмейді. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың полиция туралы заңында өзін таныстыруды және қызметтік куәлікті көрсетуді міндеттеген. Ал полицияның ар-ұжданын түсіретін қызметкерлер жұмыстан міндетті кету керек. Мына бейнедегі өзінің кім екенін айтқысы келмеген учаскелік қызметкер қызметін асыра пайдалану үстінде. Сіз өзіңіз айтасыз, журналистке түсіруге дұрыс па, дұрыс емес па? Кешіріңіз, әр нәрсенің рұқсаты болу керек. Әрине рұқсаты болу керек. Журналистерге, мемлекеттік мекемеде, мемлекеттік қызметкерлерді кез келген жерде Қазақстан Республикасының заңы бар. Қандай заң бар? 124 бапқа сәйкес сіз бұзып отырсыз. Жоқ, мен білмей тұрмын ғой сол 124-ті. Рұқсат сұрауыңыз керек. Сіз менің рұқсатымды түсіре алмайсыз мен. 124-те не айтылған? Соны айтыңызшы маған. 124-те не айтылған? Сіз айтып отырсыз, сыпайылық сақтаңыз. Жарайды, сыпайылық сақтаймын. 124-те не айтылған? Учаскелік қызметкердің түсіруге болмайды. 124 баппен деген заңын біз іздеп көрдік. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде 124 бап жас балаларды азғындық жолға түсіру делінген. Сонда полиция қызметкері жас бала болған ма? Қазақстан Республикасының азаматтық кодексінде 124 бап жануарларға арналған екен. Сонда делік учаскелік қызметкер нені меңзеді? Ал Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы заңында 124 бап сайлауға арналған. Басқа қай заңға сүйенді бұл полиция қызметкері? Шындық бізден, ақиқат халық еншісінде.